Кеш шарық тегел эфирде қортынды жаңалықтар студияда Риат Шони. Жәнде бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. 22-ші маусым аза тұту мен еске алу күні. Солтүстік қазақстандықтар қолларына қызыл қалампыр ұстап, Ұлы Отан соғысы жылдарында оққа ұшқан боздақтарды еске алды. Аталмыш шараға облыс әкімі Ерік Сұлтанов ортақтасты. Солтүстік Қазақстан өңірінің курорттары демалушыларды қабылдауға дайын. Айыртау ауданында туристік маусымның салтанатты ашылуы өтті. Қала мұшқыр тілшілер қауымы ақпарат таратуда ғана емес, спортта да мықты. Бұны тілшілер журналистер арасында өткен облыстық спартакиадада дәлелдеді. Маусымның 22-сі еске алу және аза тұту күні. Елеулі датаға орай солтүстік қазақстандықтар отан үшін жан берген, боздақтардың құрметіне орнатылған ескерткіштерге гүл шоқтарын қойып, жауынгерлердің рухына тағзым етті. Бұл күні қызыл қалампыр ұстаған Ұлы Отан соғысының қатысушылары, қоғам қайраткерлері, мемлекеттік қызметшілер мен жастар легі облыс орталығындағы мәңгілік алау мемориалдық кешенінің алдында ұзын сонар кезек құрды. Отан үшін жан пида еткен боздақтарды еске алу шарасына өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов ортақтасты. Маусымның 22-сі Ұлы Отан соғысының басталған күні. Осыдан 74 жыл бұрын, дәл осы күні Германия Кеңес одағына басып кірді. Ресми деректерге көз жүгіртсек, соғыстың алғашқы жылы Қазақстаннан майданға 1 196 000-нан астам адам аттанған екен. Адамзат тарихындағы ең зұлматқан төгісте жарқын болашақ үшін жанын пида еткен айбынды кеңес әскерінің қатарында жерлестеріміз де болатын. Ер есімі ел есінде. Осы күні Қарасай мен Ағынтай ескерткішінің маңына жиналған қайырымды ұрпақ мәңгілік алау мемориалдық кешеніне гүл шоқтарын қойып, сұм соғыста опат болған ардагерлердің рухына тағзым етті. Алғашқы гүл себеті облыс әкімі Ер Сұлтановтың атынан. Этот день напоминает нам о всех погибших, замученных фашистской неволей. Бұдан кейін қызыл қалампыр ұстаған Ұлы Отан соғысының қатысушылары, тыл еңбеккерлері, қоғам қайраткерлері, мемлекеттік қызметшілер мен жастар легі ұзын сонар кезек құрды. Жиналған жұрт бейбіт күнге жетпеген боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Тәуелсіздіктің шуақты күндерін көрген ұлы мейрамның бас қаһармандардың қатары күн санап сиреп барады. Бүгінде облыс орталығындағы көзі тірі соғыс ардагері мен оларға теңестірілген мүгедектердің жалпы саны 142. Сондай-ақ жеңісті жақындатуға өлшеусіз үлес қосқан тыл еңбеккерлерінің де қатары азайып барады. Ең бірінші оның гитлердің өзі келіп Сталинменен бірге договор жасағанын анық білеміз. Келісім соғыспауға деп. Үйіне бара салысымыз соғыса жарияламастан ашып, мінекей халықты қанша кіріп кетіп, біздің совет үкіметінің жеріне кіріп кетіп, міне сондай болған. Ол кезде міне тиянақты қару жарақтың өзі онша бізде болған жоқ. Білімді де жігерлі тәуелсіз ел жастарының тілегі бір. Ардагерлер сыйлаған бейбітшілікті көздің қарашығындай сақтап, еліміздің гүлденуіне үлес қосу. Біз келесі ұрпақ ата бабаларымыздың қасық қаны қалғанша қан мен термен сақтап қалған жерін сақтап ұрпаққа аманаттауға міндеттіміз. Және біз бұл жолда тынбай, аянбай еңбек етіп, өз үлесімізді қосудамыз. Келешек ұрпақ осындай атаулы күндерді ұмытпау керек. Болашақ ұрпақ осы күнге жеткізіп отырған ата-бабаларымыздың атын мәңгі есте сақтауға жетті. Артынша Ерік Сұлтанов ескерткішінің маңында біраз кідіріп, жеңісті жақындатуға өлшеусіз үлес қосқан аға буын өкілдерімен әңгіме дүкен құрды. Сұхбаттасу барысында ардагерлер аймақ басшысынан Петропавл-Көкшетау бағытындағы тасжолдың құрылысы мен агроқұрылымдардың жағдайын сұрастырды. Осы күні қазыналы қариялар жеңіс саябағындағы даңқ аллеясында да болды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық тілдерні. Маусымның 23-ші Қазақстан полициясы күні. Осыған орай Динамо стадионында тәртіп сақшылары арасында өткен жазғы спартакиада қорытындыланып, жеңімпаздар белгілі болды. Мерекелік шарада өңіріміздің полицейлерінің облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, үздік құқық қорғау органдарының қызметкерлерін марапаттады. Тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндасын. Күні-түні қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, қылмыспен күресуден талмайтын полиция қызметкерлері кәсіби мерекелерімен Динамо дене шынықтыру және спорт бірлестігінің 90 жылдығын тойлауда. Осы күні жауапты мамандықты таңдаған жерлестеріміз ерекше марапатқа ие болуда. Ең алдымен оларды Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлов құттықтады. Этот праздник дань уважения профессионализму и мужеству сотрудников органов внутренних дел. Бұл мереке қоғамдық тәртіпті қадағалауда аянбай еңбек етіп жүрген барша азаматтарға деген құрмет белгісі. Тек сол жандардың батылдығы мен батырлығының арқасында тәртіп орнап, тыныш қоғамда өмір сүрудеміз. Мереке құтты болсын.
Бұдан соң жұмысында қоғамдық тәртіпті күзету және қылмыспен күресуде жоғары жетістіктерге қол жеткізген солтүстік қазақстандық 15 полицей Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің марапатына ие болды. Ал бақыттағы жолы үшін бүгінгі кәсіби мерекше тағы бір қуанышты жаңалық қаласып отыр. Оған кезектен тыс полковник шені берілді. Нәзік жандының осынау маңызды да жауапты қызметті таңдағанына 20 жылдан астам уақыт өтіпті. Я горда этим. Мен мұндай марапатқа ие болғаныма қуаныштымын. Бұл маған артылған үлкен сенім деп білемін. Әрине, өмір жолында талай қиындықтарға тап болдық. Десе де өз жұмысыма деген адалдық, әріптестермен отбасымның қолдауы маған күш беріп, жігерлендірді. Бұл күні тағы 60 тәртіп сақшысы солтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті бастығының марапатына ие болды. Өз өмірлерін қатерге тігіп, халқына қызмет көрсететін барша тәртіп сақшыларын кәсіби мерекемен облыс әкімі Ерік Сұлтанов та құттықтады. Бұл өмірін қоғамның тыныштығына сақтау, қылмыспен күресу сияқты аса жауапты саламен байланыстырған ішкі істер органдарының қызметкерлері үшін ерекше мереке. Біздің облыстық полицейлері қоғамдық тәртіпті сақтау, азаматтардың құқығын қорғау жолында аянбай еңбек етіп жатыр. Сондай-ақ ішкі істер органдарының қызметкерлері қоғамдық өмірге де белсенді араласуда. Құттықтау сөзден соң аймақ басшысы Ерік Сұлтанов 14 полиция қызметкерін марапаттады. Солардың қатарында Нұржан Омаров та бар. Бұл марапат полицейдің ұзақ жылғы адал еңбегінің жемісі. Өте қуанышты. Қазіргі кезде біздің ішкі істер департаментіне әкімшіліктен көп көмек жасалынып жатыр. Компьютерларды жаңадан беріп жатыр. Көліктерді жаңартып жатыр. Көп көмек жасалынып жатыр. Кейін мерекелік бағдарлама күш құрылымдар арасында өткен жазғы спартакиаданың қорытындысын жариялаумен жалғасты. Ең алдымен әр сайыс бойынша жеңімпаздар анықталып, оларға медальдар мен грамоталар табысталды. Кейін жалпы командалық нәтижелер жарияланды. Спартакиада қорытындысы бойынша 3-ші орынды қылмыстық атқару жүйесі департаменті жеңіп алса, 2-ші орыннан Айыртау аудандық ішкі істер бөлімі көрінді. Ал 1-ші орынға солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің командасы лайық деп танылды. Оларға кубок пен жүлдеге тігілген автокөлік кілтін өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов табыс етті. Спорттың 5 түрін қамтыған жарысқа 25 команда қатысыпты. 10 адам болды бізде. Сол атыстан 1-ші орын алдық, сосын футболдан 1-ші орын алдық, самбодан 2 алдым. Сол дайындықты ойлаймын, дайындық жақсы өтті. Бұл күні балалар арасында өткен шығармалар сайысының жеңімпаздары да белгілі болды. Жиынға қатысушыларды Динамо спорттық қозғалысының мерейтойымен белгілі жерлесіміз Александр Винокуров құттықтады. Поздравить всех полицейских. Ең алдымен барлық полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Мен осы спорт қозғалысының құрамында болып талай додаларда өнер көрсеттім. Әлі күнге дейін мақтан тұтамын. Динамо бірлестігін осындай сайыстарды өткізіп тұратындығына қуаныштымын. Ол талай белгілі спортшылардың шығуына көмектесті. Бұл күні Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің атынан облыс әкімі Ерік Сұлтановқа ішкі істер органдарымен бірлесіп атқарған жұмысы үшін құрмет грамотасы табыс етілді. Ал өңіріміздің бас полицейі Берік Біләловқа Динамо спорт қозғалысын дамытудағы еңбегі үшін Олимпиада комитетінің төсбелгісі берілді. Жиын концертке ұласты. Мағжан Ахмазина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Осымен екінші жыл қатарынан елімізде 23 маусым мемлекеттік қызметкерлер күні аталып өтіліп келеді. Бұл маңызды мамандықты өңірімізде 5000-нан астам адам атқарып жүр. Бүгін оларды кәсіби мерекелермен облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, құрмет грамотасы және алғыс хаттар табыс етті. Салтанатты шараға қатысып айтқан әріптесім Мағжан Ахмадина сабақтасын. Мемлекеттік қызметкер болу зор құрмет. Бүгінде өңіріміздің 535 мемлекеттік органында 5000-нан астам мемлекеттік қызметші жұмыс істейді. Бұлардың барлығы халыққа қызмет көрсетіп, ел дамуына зор үлес қосып келеді. Қазақстанда 2-ші жыл қатарынан осы жандардың кәсіби мерекесі тойлануда. Ол маңызды мамандықтың мерейін өсіріп, қызметіне деген жауапкершілігін одан әрі арттыра түсуге септеседі. Осынау мейрам күні барлық мемлекеттік қызметшілерді облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, бұл іс аса жауапкершілікті талап ететіндігін атап өтті. Мемлекеттік қызметшінің жұмысы біліммен, біліктілікті, кәсіби шеберлікті, үлкен жауапкершілікті талап етеді. Себебі мемлекеттік қызметті таңдаған адамның басты мақсаты халыққа әділ, әрі ашық еңбек ету, елдің сенімін ақтау,
Бұдан соң өңір жетекшісі Ерік Султанов бірқатар мемлекеттік қызметшілерге құрмет грамотасы мен алғыс хаттарын табыс етті. Кейін ұзақ жылғы адал еңбегі және мемлекеттік қызметке қосқан зор үлесі үшін үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісімен тағы 4 солтүстік қазақстандықты марапаттады. Лятиба Төлепенова солардың қатарында. Белсенді азаматтық ұстанымы мен мемлекеттік қызметкер ретінде өзінің парызын адал атқарып жүрген жан мұндай наградаға ие болғанына қуанышты. Туып өскен елімнің өркендеуіне, өсуіне қосқан еңбегіміз бағаланып жатыр. Сол үшін қуаныштымын. Еңбек жолымды жоғарғы оқу бітіргеннен кейін Мағжан Жұмабаев атындағы қаржы отделында бастадым. Содан бастап мне 22 жылдай еңбек етіп келемін. Бұл күні үздік жас мемлекеттік қызметші облыстық байқауының жеңімпаздары да марапатталды. Жалпы сайысқа 25 өтініш тапсырылыпты. Солардың ішінде 16 іріктеліп, екінші кезеңге өткен. Жас келсе іске демекші, сол конкурсанттардың арасында бір жылға жуық уақыт мемлекеттік қызметте жүрген Азат Мұхамедияров жеңіске жеткен. Бүгін оған дипломмен теледидар сыйға тартылды. 2014 жылдың 1-9 айынан бастап облыстық әкімдік аппаратындағы бақылау және ақпарат секторында жетекші маман ретінде жұмыс істеп келемін. Бұл мен қатысқан осындай дәрежедегі алғашқы байқау болды. Ол кәсіби шеберлігімді шыңдауға септесті. Біз ол жерде жұмыстан бөлек өзіміздің шығармашылық потенциалымызды көрсете алдық. Әрине, қарсыластар мықты болды. Соған қарамастан жеңіске жеткеніме қуаныштымын. Бұл жиында еңбек династияларда сахна төріне көтеріліп, өздерінің үлгілі қызметтерін жұртшылыққа паш етті. Олардың кейбірінің жұмыс өтілдері 100 жылдан асып жығылады. Жалпы мемлекеттік қызметшілер қоғам мен мемлекет арасындағы байланысты атқарады. Сондықтан осы жандардың құрметіне мерекелік концерт тарту етілді. Мағжан Ахмазина, Владимир Боровков, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыс әкімі Ерік Султанов Шалақын ауданда іссапармен болып, Ысқақ Ыбыраев атындағы ауылдағы Мәркен Ахметбеков атындағы орта мектептің түлектерін үлкен өмірге аяқ басумен құттықтады. Жалпы аталмыш білім ордасын биыл 16 оқушы бітірді. Бұл туралы материалды біздің Қазақстан Петропавл арнасындағы әріптестеріміз әзірледі. Ең алдымен Ерік Султанов білім ордасының бүгінгі тыныс-тіршілігімен танысты. Жақында мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Сонымен қатар білім беру мекемесінде ұлттық спорт түрлері бойынша облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің бөлімшесі ашылған. Аймақ басшысы мектептің оқу кабинеттерін, мұражай мен спорт залдарын аралап жасөспірімдермен тілдесті. Сіздер енді Қазақстан барысы болыңыздар. Кейін Ерік Султанов мектеп бітіруші түлектердің кешіне қатысып, жасөспірімдерге ақ жол тіледі. Өңір жетекшісі өзі осы мектепте оқып, білім алғанын мақтан тұтатынын айтты. Білім ордасының ұжымына спорттық жабдықтар сыйлады. Біздің мектеп белгілі мектеп қой. Алдын қатарда болатын өмір бойы. Бізде бір қатар керемет түлектер шықты осы мектептен. Соның ішінде өздерің білесіздер, жазушылар бар, дипломаттар бар, генералдар бар. Солардың жолын сіздерге берсін. Мектеп бітіруші түлектердің кеші концерттік бағдарламамен жалғасты. Міне бүгін біз мектеп бітіріп осы атыста далғалы отырмыз. Бүгін бізге облыс әкімі келіп, бірге қуанышымызға ортақтасып отыр. Сонымен қоса ол кісінің сыныптастары бірге келіп отыр. Сол аға буынның жолын қуып, елдің намысын бермей, елімізге адал қызмет етіп, ертең болашақта жақсы мамандық иесі атанып, елімізге адал қызмет етеміз. Жалпы биыл Мәркен Ахметбеков атындағы орта мектептен 16 түлек үлкен өмірге аяқ басты. Облыста туристік маусым ашылды. Айыртау ауданында өткен салтанатты шараға облыс әкімінің орынбасары Ерлан Аукенов қатысты. Бұл өңірде жалпы 31 демалыс нысаны бар. Оның 24-і Шалқар, қалған 7-і Имантау көлінің жағалауында орналасқан. Туристік маусымның ашылуына орай ауданда өңірлік үйлестіру кеңесінің көшпелі отырысы өтті. Аталған жиында қандай мәселелер көтерілді? Солтүстік жеріндегі туризм саласы қай деңгейде? Бұл сұрақтың жауабын тілшіміз Айгерім Мержанова іздеп қайтты. Еліміздің солтүстігі тарихи құндылықтарға бай, аққайыңға толы өңір әсем табиғатымен де танылған. Бірнеше жыл қатарынан облысымызда туристік бағытты дамыту мәселесі көтеріліп келеді. Осы орайда үстіміздегі жылдың наурыз айында туристерді Қазақстанның солтүстігіне тарту мақсатында шеберлік жоспары қабылданды. 89 бөлімнен тұратын құжат өңірлік үйлестіру кеңесінде талқыға салынды. Солтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлік және туризм басқармасының жетекшісі Айдын Керімбек облыс әкімінің орынбасары Ерлан Аукеновке атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде әр бөлім бойынша есеп берді. Айдын Керімбек
айтуынша, облысымыздың Шалақын, Есіл, Қызылжар аудандарында туризм саласын дамытатын мамандар жетіспейтін көрінеді. Наурыздың 19 күні мәслихат 89 бөлімнен тұратын шеберлік жоспарын бекітті. Бүгінде оның 16-сы іске асып, 46-сы әлі орындалу үстінде. Бірақ 46 бөлімнің 27-сіне бюджеттен қосымша қаражат керек. Біз есеп-қисап бойынша барлық құжаттарды әзірлеп қойдық. Сондай-ақ жақын арада Петропавл Саумалкөл және Астана Володаровка бағытында электр поезды жүретін болды. Арықбалық пен Саумалкөлді байланыстыратын жолда күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Дамыған инфрақұрылым демалушыларды осы өлкеге тартуға өз септігін тигізетіні анық. Бұдан соң Ерлан Аукенов бастаған делегация аудандағы туристік демалыс орындарын аралады. Имантау көлінің маңайындағы Ақпар демалыс орны 2003 жылы қалпына келтірілген. Бүгінде мұнда күнделікті 150 адам демала алады. Тамағымен қоса алғанда бір тәуліктің демалыс құны 2500 теңгеге айналады. Солнечный VIP Имантау көлінің маңайындағы тағы бір демалыс базасы. Мұнда осы күні пантымен емдеу орны ашылды. Шағын үй түрінде тұрғызылған сауығы орнында 45 адам сырқатынан айыға алады. Биыл демалыс орнына 30-ға жуық марал әкелінген. Олардың мүйіздерінен дәрілік сұйықтық әзірленіп, емдік шараларға қолданылады. Біз пантылық емдеу жүргіземіз. Ол үшін марал мүйізін қайнатып, сұйықтық әзірлейміз. Содан кейін ваннаға 40-45 градус шамасында 70-100 литр су құямыз. Соған сәйкесінше 50 миллилитр емдік қоспаны араластырамыз. Емделуші толығымен су астында 12-20 минут жату керек. Нәтиже болу үшін осындай 10 процедура жасаймыз. Ол физикалық және ойлау қабілетін жақсартуға пайдалы. Айыртаудың таза ауасын жұтып, демалысын әсем табиғат аясында тиімді әрі пайдалы өткізу үшін мұнда жиылған жұрттың қарасы қалың. Келушілер Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған. Сәуле Сүлейменова елордамыздан арнайы солтүстік жеріне демалу үшін келген. Я уже здесь неделю. Менің мұнда келгенме бір жұма болды. Өткен жылы бұл жерге туыстармен алғашқы рет келгенмін. Өзіме қатты ұнады. Биыл құрбыммен келуді жөн көрдім. Таза ауасы, көз тартарлық сұлу табиғаты әр демалушының жүрегін жаулайды. Кейін туристік маусымның салтанатты ашылу өтті. Оған қатысушыларды өңір жетекшісі Ерік Сұлтановтың атынан облыс әкімінің орынбасары Ерлан Аукенов құттықтады. Іс-шара концерттік бағдарламаға ұласты. Би биленіп, ән айтылды. Салтанат шараға қатысушылар Қызылжар, Айыртау, Шалақын, Есіл аудандарының шеберлері жасаған көрмені тамашалады. Сонымен қатар демалушылар назарына Қазақтың ұлттық ойындары да ұсынылды. Айту керек, Айыртау өңіріне жыл сайын мыңдаған демалушы келетін көрінеді. 2014 жылдың өзінде 20899 турист солтүстіктің әсемде сұлу табиғатын тамашалап қайтқан. Жалпы бұл ауданда 31 демалыс нысаны бар. Оның 24-ті Шалқар, қалған жетеуі Имантау көлінің жағалауында. Айгерім Ержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бүгін Сұрапыл соғысының басталған күні. 1941 жылдың 22 маусымында қызыл отқа қарсы 400-ге тарта солтүстік қазақстандық аттанған. Майдан даласында барлығы 74 мың жерлесіміз күрескен. Бүгінде олар жайлы біз облыстық тарихи өлкетану мұражайында сақталған тарихи құжаттардан біле аламыз. Осы орайда аталмыш мекемеде біз есте сақтаймыз, біз алғыс айтамыз атты акция жалғасуда. Бүгінде жеңістің 70 жылдығына арналған іс-шараның арқасында мұражай қоры тағы да 400-ге тарта экспонат. 1941 жылдың 22 маусымы күні дәл осындай дауыс зорайтқышы арқылы солтүстік қазақстандықтар соғыстың басталғандығы жайлы естіді. Бұл хабарды естіген 400-ге тарта жерлесіміз майдан даласына бірден аттанды. Әскери комиссариатқа алғашқылардың бірі болып Сергей Александров та келген. Ол сол жылдың шілде тамыз айларында құрылған 314-ші атқыштар дивизиясының қатарына алынды. Бұл құрамда 11 мыңға тарта солтүстік қазақстандық қыз жігіттер болған. 1074-ші атқыштар полкының солдаты отанын нағыз патриот ретінде қорғады. Сұрапыл соғыстың аяқталуына таман қалғанда Сергей жау қолына түспес үшін өзін өзі атқан екен. Өйткені фашистерге тұтқын болуды ол елін сатқанмен тең көрді. Слышался по ночам. Александровтар отбасы Петропавл қаласына 1918 жылы көшті. Келген. Соғыстың басталғанын естіген ол бірден майданға аттанады. Оның қойын дәптерінде Сұрапыл соғыс жайлы біраз ақпарат жазылған. Соңғы жазбасын ол 1942 жылдың мамырында түсірген. Ал 1943 жылы оның отбасына қаралық хабар келеді. Жары Александра Сергейдің амалсыздан өзін өзі атқанын естиді. Ал соғыстың алғашқы жылы отан үшін күреске 40 мыңға тарта жерлес қыз жігіттер аттанған. Оның 68-і Брест қамалын қорғады. Солардың қатарында Василий Митин де болған. 20 жасар азамат 45-ші полктың 42-ші
атқыштар дивизиясында әскери қызметін атқарды. В первые минуты боев в крепости. Василий Митин өз есептерінде ауызсудан таршылық көргендерін айтады. Мұховец көлі майдан даласына небәрі 100 метр жерде болған. Бірақ әрбір шаршы метрін фашистер отқа орапты. Сол себепті солдаттарды сумен қамту қиын болды. Ең бірінші кішкентай балалар мен аналар ауруханалар тіршілік көзімен қамтылды, дейді ол. Ал 5-ші күні Василий Митинге бомбаның жарықшағы тиеді. Басына жараланған ол жау қолына түсіп қалады. Майдан даласында барлығы 4 жылдың ішінде 74 мыңға тарта солтүстік қазақстандық отанын қорғаған. Оның 45 мыңы қызыл ошақта қаза тапты. Бүгінде облысымызда Ұлы Отан соғысына қатысқан 148 майдангердің ғана көзі тірі. Сонымен қатар жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған шара барысында мұражайға 400-ге тарта тарихи жәдігер әкелінген. Олардың ішінде фотосуреттер, майдангерлердің хаттары, солдаттардың жеке заттары бар. Бүгінгі көрмеге олардың тек жартысы ғана қойылды. Айгерім Ержанова, Жылызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Өңір журналистері қалам мен микрофонды қойып спорттық алаңда сынға түсті. Облыстық Спартакиада маусымның соңғы жексенбісі тілшілердің мерекесіне орайластырылған. Қаламы қарымды жандарының бақталастығы жайында толығырақ келесі бейнематериалымызда. Сайдың тасындай сап түзеген тілшілер қауымы екі күн бойы қалам ұштап мақала жазудан емес спорт алаңында күш сынасып тартысқа түсетін болады. Өз араларында мықтан анықтауға бұл жолы Аққайың аудандағы Оқжетпес лагеріне 10 құрама жиналған. Бұл біздің журналистердің арасында өтетін дәстүрлі спартакиада. Биыл спартакиаданы біз Аққайың ауданының жерінде өткізіп отырмыз. Осындай табиғат аясында үлкен спорттық шара өтіп жатыр. Ең бір қуанарлығы жыл өткен сайын оған қатысатын командалар саны еселеп артып келе жатыр. Бұл журналистер үшін бір үлкен мереке болды деп айтса да болады. Алдағы уақытта да жаңа елбасымыз атап өткенде бұқаралық спортты дамыту, оның ішінде салауатты өмір салтын насихаттау бұл жолда енді мүмкін журналистердің де мен дәстүрлі спартакиадасы осыған еселеп үміт қосып атқандай. Ең алдымен журналистер шағын футболдан мықтыны анықтады. Мұнда муниципалдық телеарна құрамасы өзінің алғашқы қарсыласы облыстық ішкі саясат басқармасын 2-1 есеппен түзе бүктіріп, финалға жолдама үшін таласта бірінші солтүстік арнасына дәл сондай есеппен есе жіберіп алды. Десе де үшінші орын үшін кездесуде Қазтелерадио акционерлік қоғамы солтүстік Қазақстан филиалының қақпасына 3-1 жауапсыз гол соғып қола медаль еншіледі. Қарсыластарымыз мықты болды. Бізде осалдық танытқан жоқпыз. Бір аптаның ішінде бәсекелестік танытатын құрама жасақтап үлгердік. Дегенмен тәжірибе жетіңкіремеді. Дайындық та бола қойған жоқ. Жасыл алаңға 1-2 рет қана шыққанбыз. Үшінші орында біз үшін қуанышты. Сонымен қатар Спартакиадада қазақтың ұлттық ойыны тоғызқұмалақтан да бақталастық болды. Мұнда біздің арнаның намысын тілшілер Ақбөпе Тәңірберген мен Сағыныш Марқашева қорғады. Бірақ қыздарымызға сәттілік жетіспеді ме, әлде төрешілердің әділдігі болмады ма екен? 4-ші орынды қанағат тұтты. Ал айымыз шахмат ойынында оңынан туды. Муниципалдық телеарнаның атынан бағын сынаған Байболат Құлтанов 3 қарсыласын артта қалдырып, жүлделі 3-ші орынды иеленді. Қарсыластарының барлығы мықты болды, бірақ жеңіске деген жігер жеңіске деген жігер тырысып, өзімді жақсы қырымнан көрсетіп, үшінші орынға ие болдым. Жеңіліс тапқанының себебі, өйткені қарсыластарымның бірінші кезекте қарсыластарымның мықтылығы, екінші кезекте тәжірибенің жетіспеушілігі, және үшінші кезекте сәттіліктің жетіспеуі деп өзім ойлаймын. Тілшілер қауымы екі күн бойы араларында мықтыны анықтап, нәтиже шығатын уақытты тағатсыздана күтіп тұр. Сонымен Спартакиаданың қорытындысы бойынша үздік үштікті меншікті тілшілер құрамасы тұйықтады. Күміс жүлдені Аққайың ауданының районка спортивная командасы еншіледі. Ал бірінші солтүстік алтыннан алқа тағынды. Жарысқа келетін болсақ, жарыс өте жоғары деңгейде өтті деп айтсақ артық айтпағандық. Бұл жарыста біздің меншікті тілшілер құрама командасы жалпылай үшінші орынға ие болды. Бұл жерде әрқайсысының өз еңбегі болды. Бұл жарысқа жылдағыдай тыңғылықты дайындалдық, және де үшінші орын алдық. Енді алдағы уақытта бұл жарыс өз жалғасын табады деген сенімдеміз. Тілшілердің мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған облыстық спартакиадада муниципалдық телеарна 10 команданың ішінде 7-ші орынға тұрақтады. Жарысқа қатысқан барлық құрамалар медаль, грамота және де бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айта кету қажет, ойынға Қызыл Жарысу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Шағала Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Акс компаниясы, Сбербанк акционерлік қоғамы, Елшілес банкінің Петропавлдағы филиалы мен Нептун аквапаркі демеушілік көрсетті. Риат Шони, Жылызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.
Күш атасын танымас. Демалыс күндері облыс орталында жастар арасында грек-рим күресінен Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Турнирге еліміздің барлық аймағынан 200-ге жуық жігіт жиналды. Палуандар 8 салмақ дәрежесінде 2 күн бойы 6 медальді сарапқа салды. Әр үміткер үшін бұл сайыс оңайға тимеді. Олар бірнеше айналымнан өтіп 5 қарсыласын тізе бүктіру тиіс еді. Осы сыннан жерлесіміз Аманғали Бекболат мүдірмей өтіп өзгелерінен басымырақ болды. Сөйтіп елуге салмақ дәрежесінде грек-рим күресінен Қазақстан Республикасының чемпионы атанды. Ол енді тамыз айында Бразилияда өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғамақ. Еліміздің түкпір-түкпірінен өңірімізге жиналған мына палуандар өз салмақ дәрежесінде облыстық, республикалық деңгейдегі доталарда топ жарып жүр. Сондықтан бапкерлер олардың болашағынан үлкен үміт күтеді. Мына сап түзеген спортшылардың кейбірі ел көлеміндегі ірі жарыстарға қатысып, біраз тәжірибе жинақтаған. Десе де болсын да бап пен бақ қатар шаппақ. Мен шығыс Қазақстан облысынан келдім. 66 салмақ дәрежесі бойынша көрсем. Енді осы жарысқа жақсы дайындықпен келдік өте. Грек-рим күресіне айналысып жүргеніміз 6 жыл болды. Ол Қазақстан чемпионаттарына ақырдан былтырдан бастап қатыса бастады. Палуандар 2 күн бойы 8 салмақ дәрежесінде алтын, күміс және қола медальді сарапқа салды. Нәтижесінде 18 жастағы жерлесіміз Аманғали Бекболат 5 аймақты мықты күрескерлермен күш сынасып, барлығын айқын басымдықпен жеңіп, 50 келі салмақ дәрежесінде алтынға қол жеткізді. Аманғали Бекболат енді тамыз айында Бразилияда өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғамақ. Қарсыластар мықты болды. Бірақ та осы бүгінгі күні Аллахтың шапағат жолымен чемпион болып отырмын. Ағайлар, тренерлерге алғысымды білдіремін. Бұл турнирде тағы 7 палуан өз салмақ дәрежесінде Қазақстан Республикасының чемпионы атанды. 16 команда қатысуда, 14 облыс, 2 қала, Алматы, Астана қаласы бөлік. 200-ге жуық спортсмен келді. Жарысымыз өте жақсы өтуде. Осы грек-рим күресінен біздің облысымыз қазіргі оқушылар арасында Қазақстан чемпионатында өте жоғары нәтиже көрсеткен болатын. Екі баламыз Азияда күресіп келді, бір баламыз чемпион болып келді. Индияға да Гарбузняк деген жігіт 85 килограммда. Берік Қасен, Роман Куценко, муниципалдық тілдерінен. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін, амандықпен жүздескенше. Маусымның 23-ші сейсенбі күніне арналған орайының болжамы. Синоптиктер хабарлағандай күн ашық болады. Шығыстан баяу жел соғады. Ауаның температурасы түнде 16-19 градусқа дейін жоғарылайды. Күндіз 25-27 градус ыстық.